Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Дархан ТВ арнасы. Бүгін біз Angry Birds деген ойынның бірінші сериясын ойнап көретін боламыз. Бұл қандай ойын екенін мен білем, бала кезімде ойнайтынмын, бірақ қазір де баламын ғой. Мынандай болады және біз бұған атамыз, дәл TNT-ге атамыз деген болды. Ұттық, келесіне кеттік. Бұл күшті ойын негізі маған. Этот уровень состоит из екі этап. Понял. Маған атып, ананы құлату керек па, әлде үстіне қарата лақтырайын ба? Жерде знак бар екен өзінің, солмен лақтырайық. Коснись экрана и рет активируй свою способность. Күшті екен. Ал енді келесісі. Вот, ұттық. Мынау аспаз зұлымы, мен бұны білемін. Күліп кетіп бара жатқанын қарашы. Страйк 2500 деп тұр. Стоп, дальше, дальше, дальше ойнаймыз. Бұл негізі маған қатты ұнайды. Екінші сериясын қалайсыздар ма, достар? Мен екінші сериясын шығарамын, үшінші сериясын да шығарамын. Өте күшті ойын, осы біткенге шейін ойнаймын. Мен осыны осыдан бір жыл бұрын ойнағанмын. 5-ке дейін апару керекпіз. Бірді ойнаймыз. Тек қана бір пушкамен ойнаймыз, достар. Дәл осы несінде лақтырасың и ұттық, тез ұтып кеттік. Келесінен екінші этап. Қай жаққа? Ұттық па? Не, ұттық. Достар, сіздер астыға түсіп, қызыл кнопканы сұрғылып кетіңіздер және де лайк басыңыздар, коммент жазыңыздар. Сіздер үшін мен осындай ойындарды түсіріп жатырмын. Айтпақшы, Робер Бобты, Робер Боб жайлы айтарым, оны түсірем ба, түсірмей ма, білмеймін. Ол маған онша қатты ұнаған жоқ. Қайсысын ашайын, достар? Осы жерде мен сарыны ашатын шығармын или қараны ашайын ба? Қара негізі күшті, бірақ мына дәуін ашайын, братанын ашайын ба? Қайсысын ашсам болады екен? Бірақ маған сары онша қатты ұнамайды, мына көк те жақсы. Үш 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 болып шығады. Мына қараны аштым мен. Хороший выбор дейді. Тағы да ойнаймыз, кеттік. Бүгін 5-ке дейін жеткіземіз, сосын қалғандарын басқа серияларда ойнайтын боламын. Мына жаққа ататын боламыз. Бізге знак беріп тұр. Былаймен атамыз и басып қалайын ба? Коснись экрана и бомба активирует свою способность. Бомба жарылады деген, жарылатын способності бар екен. Біз ұттық және екінші этапқа. Жоқ па? Не, екінші этап, екінші этап жоқ. Екіні біт. Ана жай ғана тренировка болған ма сонда, достар? Енді екіні ойнайын деп жатыр. Оп оңай, достар. Мына бүйтесің и лақтырасың да, басып қаламыз. Страйк, достар, страйк. 2500, 799, 25 мың. 599 очко қосып берді. Мынамен жоқ, әлде басқамен қосайық па? Жарайды, онда бойымен дәл TNT-ге атамыз. Басып қаламыз сосын. Болды, ұттық. Болды, ұттық. Паузаға қоямыз. Достар, мен не ұттым, енді тағы да ойнайтын боламыз. Мына босты ұтуымыз керек бізге. Босты тез ұтпасақ болмайды бізге. Босты қарашы мына. Үшіншісін ойнайын деп жатырық біз. 5-тен кейін тағы да бір ключ шығатын шығар, сосын ана ең қызыл братанын ашып аламыз. Заполни крушеметр, чтобы бірдеңке, бірдеңке, бірдеңке дейді. Дым түсінбедім, түсінбедім. Мынаны басасың да басып қаласың. Ай, бұл басына түсті ана. Ұттық. Екінші этапқа кіреміз. Страйк 26200 очко қосып берді. Енді мынаны басамыз. Тоже страйк болатын шығар. Иә, страйк. Сонымен біздің очкомыз 155324. Нормально, достар, нормально. Бүгінгі видео ұзақ шығатын шығар, достар. Дауысын азайтып қойдым, өйткені дауыс шығып тұрса, менің өзімнің айтып отқан дауысым естілмейді екен, достар. Өзім видеом қарап шықтым. Геометрия Даш ойын ойнадым, соны қарап кетіңіздер. Және де лайк басып, астыға түсіп, қызыл кнопканы сұрғылып кетіңіздер. А мен ойна деп тұр бізге, дәл мына жаққа басып, басып қаласың. Болды, ұттық. Дополнительная карта берді бізге. А мен ойнайықшы. Осы күшті ше. Басып қаласың. Дым болған жоқ қой, достар, дым болған жоқ. Мәні, страйк емес шығар. Мәні. Почти ұттым мен. Болды ма? Енді шыға берсек бола ма? Болды, победа птица. 191947 очко, нормально. Достар, мен осындай ойындарды қатты жақсы көремін ше. Сіздерге де ұнай ма? Мен уже 3 ойын ойнап шықтым. Каналымда Геометрия Даш, Робер Бов және де Angry Birds. Осы Angry Birds бізге мына қызыл птицаны дамытып берді бізге. Қызыл құс дей ма? Бесті соң 5-ші босты ойнаймыз. Босты ұта алмайтын шығармын, ұтатын да мүмкін. Сіздер қалай ойлайсыздар? Аспанда ұшып тұратындар ема, мына екі. Осыны екінші уровеньге жеткізіп берді бізді. Бірінші анаған жіберейін ба әлде? Бірінші анаған жіберейін де. Босына істедім. Босына істедім. А енді нормально. Дополнительная карта берді бізге. Мына нәнді берді. Дәуді басып қалдым. Болды, ұттық. 14288 очко берді. 15470 болды. Бізде екіншісі бар екен ғой. Мен әлі бір шығар десем, мен соңында дополнительный карта беремін. Шеф повар дейді. Играть еще дейді. Қайтадан ойнайық, достар. Басасың. Басына түс ана. Басына түс. Басына түскен ғой, достар, басына түс деп едім. Болды, ұттық. Енді не істейміз? Страйк дейді. 2027000 очко берді бізге. Победа птица. Жұлдыз алдық, достар. Келесі босс бізде Мұрттыбек. Мұрттыбек деген. Нұртүбек бізде 10-да ашылады екен. Ал достар, сау болыңыздар. Сіздермен болған Дархан ТВ арнасы. Сау болыңыздар. Лайк басып, коммент жазып, мені қолдап кетіңіздер. Сау болыңыздар.